Білім арзан, білу қымбат демекші, мінекей құрметті көрермендер, өздеріңіз байқап отырғандарыңыздай, барлық Қазақстандағы мектептерде түлек бітірушілеріміз ұбыт-ға дайындалуда, яғни ұлттық бірыңғай тестілеуге. Міне бүгінде Бостандық ауданының мектеп оқушылары халықаралық ақпараттық технологиялар университетінде байқау сынағын өткізуде. Сонымен олар бүгінгі сынаққа қаншалықты дайын екенін сұрап білейік. Біз көбінесе мектептен соң, сабақтан соң мектепте қалып, мұғалімдермен осы ұбыттының сұрақтарын талқылап, сол сияқты өте қарқынды дайындықтың үстіндеміз. Біз бүгінгі пробный тестке, сынаққа 100% дайын келдік деп, үміттеміз, енді сенеміз соған. Өз бетімше дайындық және әртүрлі қосымшаларға барған дайындықтармен келдім. IT университетіне я үміткер болғым келеді. Болашақта соны армандаймын. Оқу жылының аяқталуына 2 айға да жетпейтін уақыт қалды. Тағы да ұлттық бірыңғай тестілеу мен оның шырғалаңы мол науқаны жақындап келеді. Міне, жыл айналып білім сапасының анықталатын тағы бір кезі келді. Яғни ұбытыға қызу дайындық жүріп жатыр. Өткен жылда болған сылғарттық пен немқұрайлық биыл тағы да қайталанбауын көздеген министрлік ұбытыға дайындық жыл бастан-ақ бастап кеткен. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге 125 мың оқушы қатысады. Бұл жалпы мектеп бітірушілер санының 80% құрайды. 10 наурыз бен 25 сәуір аралығында еліміздің барлық мектептерінде тестілеуге қатысу үшін өтініштер қабылдануда. Қазақстан Республикасының білім туралы заңына сәйкес мектеп бітіретін жылы жоғарғы оқу орнына түскісі келетін талапкерлер міндетті түрде ұбытыға қатысуы керек. 11 жыл алған білімнің сыналар сын сағаттары тек әділдікпен өткені бәрімізге абырой. Ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындықта барлық бітіруші түлектер университеттерге барып байқау сынағын тапсыруда. Міне бүгін Бостандық ауданының мектеп бітіруші түлектері халықаралық ақпараттық технологиялар университетінде байқау сынақ тестін тапсырды. Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінде ұлттық бірыңғай тестілеу былтырдан басталған болатын. Былтыр халықаралық еттік кейзет орталығы қала бойынша, осы Алматы қаласы бойынша. Ал биыл Бостандық ауданы бойынша бірінші рет осындай жиынмен бір жарым оқушыларымен біздің университетте бірінші рет келіп отыр. Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің алдында мектеп оқушыларына ұбытының ережелері таныстырылды. Оларға Хату университеті туралы мәліметтер берілді. Бітіруші түлектердің құлағына алтын сырға Хату университетінде қазіргі уақытта 300 мемлекеттік гранттар, халықаралық компаниялардың гранттары және де университеттің арнайы сіздерге дайындаған 50% жеңілдіктері қарастырылған. Сондықтан алдағы сынақтан сүрінбей өтіп, білімдеріңізді шыңдап Хату университетіне түсіңіздер. Бостандық ауданының мектеп түлектері байқау сынақтарын тапсырып бітті. Бірақ та оларды алдында нағыз ұлттық бірыңғай тестілеуі күтуде. Сонымен түлектерімізге жақсылық, яғни сәттілікті тілей отыра, халықаралық ақпараттық технологиялар университетіне түсуіне тілектеспіз. Азиза Өтеулиева, Ильза Сафарғалиев, арнайы IT News үшін.